Атырау облысы Мақат ауданында жаңа әкім тағайындалды. Бүгін Атырау облысының әкімі Нұрлан Ноғаев, Берқали Сәрсенғалиевтің басқа жұмысқа ауысуына байланысты Мақат аудандық депутаттарының келісіміне ауданның жаңа әкімі Жұмабай Қарағаевтың кандидатурасын ұсынды. Депутаттар ұсынылған кандидатураны қолдады. Мақат ауданының жаңа әкімін таныстырған облыс әкімі кандидатура Қазақстан Республикасы президент әкімшілігімен келісілген атап өтті. Аймақ басшысы жаңа әкімнің мемлекеттік қызметте атқарған түрлі лауазымдардағы тәжірибесі алдына қойылған міндеттерді орындауға мүмкіндік беретініне сенім білдірді. Нұрлан Ноғаев Мақат ауданының бұрынғы әкімі Берқали Сәрсенғалиевке атқарған жұмысы үшін алғысын айтты. Айта кетейік, Губкин атындағы Мәскеу университетінің түлегі, техника ғылымдарының кандидаты Жұмабай Қарағаевтың мемлекеттік қызмет пен жеке секторда 19 жыл еңбек өтілі бар. Әр жылдары Атырау, Маңғыстау облыстарында жеке компанияларды басқарды. Атырау қалалық әкімдігінде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімдеріне жетекшілік етті. Халықтың сенімі ие болыңыз, абыройлы қызмет атқарыңыз.